Оқушылар енді екінші тапсырмамыз тыңдалған мәтін бойынша бөлек және дефис арқылы сөздерді таңдап оларды фрайер моделіне салу керек болатындығын. Бірінші топ. Фрайер моделі шеттік элемент мағынасы ережесі сөздер бөлек жасалады. Зат есімдерден бірігіп бір сөз туындады. Қолданылу, мысал келтіру. Мысалы, Қазақстанның шеттік элементі әлемнің шеттік элементі. Өмірмен байланыстыру. Қазіргі өмірде әлемнің шеттік элементі пайда болып жатыр. Қазіргі кезде әлемнің көне шеттік элементінен Мысыр белуіндасы ғана сақталған. Жаңа шеттік элементтердің түрлері өте көп. Олар Ұлы Қытай қорғаны, Рим қаласындағы Колизей амфитеатры және тағы да басқа да заттар. Екінші модель әдет ғұрып қалай жазылады екінші топ сіздерде? Дефис арқылы жасалады. Үшінші қатар алтын адам, бізде төртінші қатар кигіз үй сөздерін фрайер моделіне салған екен.